Үй алып беремін деп жеті бірдей тұрғынды алдап соққан күдікті ұсталды. Жәбірленушілерге келтірілген залал көлемі 1 миллион теңгеге жуықтайды. Қалалық полиция басқармасының Ақсай полиция бөліміне алаяқтың құрбанына айналдық деп тұрғындар шағым түсірген. Әйел адам өткен жылдан бастап жәбірленушілердің сеніміне кіріп, олардан ақша алған. Іздестіру шараларының нәтижесінде бұрында алаяқтық бабымен сотты болған күдікті ұсталып, уақытша ұстау абақтысына қамаққа алынды. Аталған деректер бойынша Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 190-бабы 3-бөлігі 4-тармағымен, яғни алаяқтық қылмысымен сотқа дейінгі тергеп-тексеру әрекеттері жүргізілді.